Rinat elge mälim ahın bolgan, jırları jarğırağan jasın bolgan. Osu men ekinşi ret şıgıp durmın, mının özü bilgenge aqıl bolgan. Semeyde alğaşı ret aytısqanda ağamız älde qayda basın bolgan. Kol soğup halkın sağan jahın bolgan, aytkanıñın barlığı maqul bolgan. Ауылын айтыс жасап жатқаннан соң бас бәйгені алуға хақың болған. Мен болсам жаңа шыққан жас бал едім, ал сенің Ринат деген атың болған. Ал бүгін Алматыда жолықтың ғой, Алатау маған қорған шатыр болған. Қарсы алдым да қалың ел қолдап тұрса, дидардың кім шығарар атын жолдан. Баяғыдай жел өкпе жас бал емес, бауырыңда есейіп батыл болған. Тәуекел тағы шықтым тартысқалы, адамға жүрек серік ақыл қорған. Ой Алла, бұдан несін сескенейін, қоянда қорқа-қорқа батыр болған. Әгигәгім, әгигәгім, әй. Biz böltürük bolganda bularlan qoy, arlan menen ayqasu olarman qoy. Qulağa axın atanıp jastayınan Rinat talay topta tuvalgan qoy. Qarsılasqan axındı şaq keltirmey beldeskennin barlığın jığalgan qoy. Menin de qos qulağım senikindey, ömirde är adamğa sıñar var qoy. Bizlerdiñ bul aytısta ülken mänber onımdı jıyılğan jırt oğalğan qoy. Jeñilmeytin qulaqtı Rinat ben jüptawdı jürsin ağam qubalğan qoy. Qulaqtı qulaq qana toqtatat dep seni menen ädiyi şığarğan qoy. Ägigägim, ägigägim, ay. Ayhayahau zor mesere özüne kep jürmesin mol keseli manau biz ben Semeyde ats aytsqanda ne aytam dep jön sırağış joldas edi. Dizarınım tümün dep kalmasın dep özüm dayında ben koy sonda seni. Köreyik al endişe belin busan, şını men Almatının korgası eli. Jäne de kulak jayın aytıp öttün, salayın durusurak jolga seni. Ақынды құлақ менен өлшенсе егер, есектен артық ақын болмас еді, айқай ақау. Ай, ай. Өзі халықтың махаббаты шынымен ғой, жаңа шыққан ақынға ерекше болады, сен жаңалық болып тұрсың. Ринат пен қарсыласының арасында мұндай қошеметтің бір айырмашылық болуы сирек кездесетін жағдай ғой. Бірінші кезектен бастап өз өзіңе өте сенімді отырсың, я байқасың. Айтып берейін тарихын. Балымбай ағаның үйінде болдым дедім ғой жаңа. Сонда таң ата таңғы 5-те Ринат келді. Жаңа Сиязбек ағамыз бар, қасында бір досы бар. Мен ойымда ештеңе жоқ енді. Жаңа ояндым да, тұр деп мен оятып алдым. Сосын айттым, мен негізі Ринатпен айтсайын деп айтқам дедім де. Міне деп диктофоннан қосып бердім еще. Деді да, осы сөзің үшін ертең өкініп жүрме деді маған. Мен ешқандай бір зіл байқаған жоқпын ондай. Финалда Ринатпен айтысатын болдым. Енді хабарласам өзімше баяғы. Енді Ринатпен тоқын жетпейді ғой, айтса ғой. Қатты кетпейді ғой деп жаңағы Балғынбай ағаның шарапатын көріп алғанмын ғой бірінші айналымда. Сөйтсем менімен сөйлеспейді Ринат. Берейін дидар деген кеңесерге, жарасар сені неге теңесем де. Батырды бәрекелді өлтіреді, мақтасаң айналады ересерге.
Кеңгеше дәу ағаңнан озып кеттің, керемет қылып жеңдің демесем де. Айтыс деген майданның тек үлгісі жоқ. Мақты бол келгеннен соң егесерге. Өйткені мен Балғынбек емеспін ғой. Басыңнан сипай салар не десең де айқай ақау. Тастатты тұрыпқан. Басқа бірдеңе айтады. Домбырам кемей тұр дейді. Мен бір жауап берем. Ол басқа нәрсе айтады. Кешегі Ардақ Назар құсап. Соған бас қатып. Біз Мақсат ағамыз ондайды. Ой, не болды айтсын? О, өттім. Кімге айтасың? Ринат пен. Ой, тамаша ғой дейді. Ой, тамаша істеген жоқ дедім. Мен сөйлеспейді де вообще деймін. Ой, жоға қазір мен хабарласам дейді. Ілеш алазым ондайды. Әй, сен мен ол вообще сөйлеспейді анам. Аямайым деп отыр. Ренжіме досым, шәкіртіңді аямайым деп айтты дейді. Жас балалармен нетсең, баға Жандарбекпен айтысып ем, соны қолдап кетті. Сондықтан мен оны аяйын деп тұрған жоқпын, ренжіме деп айтты. Ринат келді. Кім бастайды айтсын деді. Монета лақтырдық. Мен бастайтын болдым. Сонымен мен кеттім. Бастаған кезде кәдімгі бірінші кезегімді бердім, былай енді жақсы айтып отқанмен. Есімде шәйді алып Ринат айтып отқан кезде аузыма кесе жеткенше ана төгіп алатындай болдым да, қол дірілдеп кеткен. Сонда Ринат кезегін алды. Ол айтысқа еще ол кезде екі демеуші бар айтыста. Бізді солай хабарлаған екен Жүрсін аға. Мен оны естімей қалдым. Қазір шығайын деп тұрған ақын кімнің? Өмірзақ Сәрсеновтің сүйікті ақыны Ринат Зайтов. Онымен айтысатын Амангелді Дінұлының атам екенінен келген, Дидар Хамиев шет ауданынан келген, көрейік қайсы мықты екенін деп сөйтіп шығарған екен. Мен оны естіген жоқпын. Сол мен айтып кеткен кезде Ринат саған айтыстың бар уақытын Амангелді ағаң сатып әперген бе дейді. Мен енді ол кісіні бір жақтап айтып, айтыстың уақыт емес, ақындардың бақытын ойлап жүрген азамат қой деп. Халық мен жаққа ауат, Ринаттың өзі бір шомаға ғана өтті дейді сол айтыста. Болмас еді. Болмас. Оның өзі мен анау монета лақтырған кезде айтып қойған ғой. Мен саған өйстіп айтамын деп. Мен аяп бірдеңе айтады деп ойладым ғой. Бірақ ол маған ештеңе айтқан жоқ. Екінші кезектен сенімді отырдым. Уже үшінші кезекте есіре бастадым, секіріп. Енделді бір әзілге бөлетілім. Дидарға сауалым көп теретұғын. Дидар, осы сен айтысты бастағанда денеңе бір бермейсің неге тыным? Маған өзі бір түрлілеу көрінеді сенің секең-секең ете беретінің. Секең-секең еткенің аз болғандай андасында жерді де тебетінің. Шынымен түсінбеймін осы қимыл, бауырым не мағына беретінің. Ұятта болса айтайын айналайын, сол кезде ұқсап кетеді неге түрің? Сен тұп тура тауықтан айнымайсың, аспан ұшып кеткісі келеді ғой айқай ақау. Ай ай. Ринатқа екпінімді басу қайда? Менімді айтып дидардан асу қайда? Тауыққа ұқсайсың деп ұшам деген, қалдырып отырмысың досың дойға. Айтыста құйрығымен сырғанапты ақтангер арғы бабам шашубайда. Сол бабамның жолымен жүрер болсам, сендейлерден ағасы сасу қайда? Қазақтың бірін бірі күндейтіні көрініп тұратын ай осындайда. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Сондай болды. Сонымен аяғында уағыз айттым ғой. Иә. Ол өзі бір дайындық жоқ қой. Мен уайыммен дайындалған жоқпын. Бір неден жазысқан. Жандарбек нөмір алып, телефон қымбат нөмір. Алыпсың нөмір қымбат. Өмір жұмбақ деген бірдеңе жазған ғой уағыз. Сол соны ғой, уағыз қылып шумақ қылып айтысты айтып жіберген ғой, өңін айналдырып. Ол кезде агентте жазысқан шумақтар айтысқа бір пайдасы тиетін уақыт еді ғой. Сол айтыстан кейін біразға дейін ренжіп жүрдім маған. Сөйлеспей қойған өзі, бірақ не үшін ренжігенін білмеймін.